қазір Қытайдың елшіліктерінде дейін Қытайда ешқандай мәселе болған жоқ деген сөзге дейін айтып жатыр. Ол тіпті өзім Қазақстанда президенттен елбасынан жоғары қойып қарыз беру дипломатиясы арқылы сыртқа қарай өзінің ықпалын кеңейту. Өзге елде болса, басқа бір елде болатын болса, онда елшіні 24 сағаттың ішінде жеке асырап қуып жібереді. Қазақты сен өтірікшілік кінәлап отырсың. Сен дипломатсың. Бұл сөзді қайтып айтасың. Ана көрді ғой сөзді. Өтірік айтып тұрсыңдар дейді. Осы заң бойынша мысалы мен хат жазсам, мен хат жазып, мынау біздің мемлекеттілігімізді, тілімізді мойындамады. Билік біздің өкіліміз. Ол көптен түскен жоқ. Қол астындағы қызметкерлерге зіркілдеген ұқсап, сондай дұрыс мінез таныту, ондай елшіні негізі қайтып осы елге енгізбейтін де шығарғалуға да болатындай жағдай. Қазір президент Қасым Жомарт Тоқаевтың әмірінен қосымша айтарым. Сіздер сайлау кезінде науқан жүріп жатыр. Сіз болашақта президент болғанда осындай тағы дөрекілік жасаса президент елшісі қандай реакция көрсетер едіңіз? Әмірхан Қосанов мырза, қазір сізге халық қазір үлкен үміт артып отыр. Сіз халықтың үмітін ақтау үшін қазір кезде міне көз алдыңызда нақтылы факт тұр. Болашақта осындай жағдай болғанда қандай реакция көрсетесіз? Сол реакцияны қазір мына неге Қытайдың елшісіне көрсетесіз бе? Мен қазір кандидаттар соны талап етем. Ертең айтсын реакцияларын көрсетсін. Шама басынып алған. Оларға соншама ерік берілген Қазақстанда. Соншама жол ашылған оларға. Өкінішті. Елдің арасында қазір әңгіме қызып жүріп жатыр, әсіресе сайлау кезінде. Ассалаумағалейкум барша қазақ еліндегі ұлтын сүйетін, қазағын сүйетін барша қандастар. Өздеріңізбенен бүгін үш елдің тумасы, үш елден келі бұрынғы тарихтағы өзінің қазақылығымен жаңғырып бүгінгі осындай бір қасиетті Рамазан айында ораза ауыз ашардан кейінгі басқосу болып жатыр. Бұл кісілердің аты жөнін айта кетсек, Тұрсынхан Зәкенұлы ағамыз тарихшы, тарих ғылымдарының докторы. Сосын Өмірхан Алтын ағамыз Германияның Мюнхен қаласынан келген кісі. Сосын Қуандық Шамахай ағамыз Қазақстан барлығы, мына кісілер Қазақстан азаматы. Монғолиядан ерте көшіп келген өшіде үлкен ғылымдармен, тарихтармен айналысатын кісі. Менің аты жөнім Мелатхан Айтқалиұлы. Ал енді өздеріңіздің бүгін мен қатты қуанып отырмын. Үлкен батыстық еркін сөйлейтін екпінді қалпыңызбенен қазақ құрылтайы, 5-ші құрылтайда осы Қытайдағы мәселені сіз ашып айтқаннан кейін батыл түрде біздің ата жұрт еріктілері болып құрылып осы Қытайдағы қазақ мәселесін ашуға өзіңіздің көмегіңізбен атсалысып келдік. Бүгінгі күні қазір Қытайдың елшіліктеріне дейін Қытайда ешқандай мәселе болған жоқ деген сөзге дейін айтып жатыр. Ал енді бүкіл халықараға әлемге белгілі Қытайдың геноцид саясаты жүргізгендігі рас. Ол бүкіл ол жерде тек қана бір басылым емес, батыстық басылымдар барлығына шыққаны рас. Сол туралы бүгін әңгімелеріңізді айтып отырыңыздар. Жалпы сізден бастасақ, сіз енді Қытайды білгісіздей өзіңіз ол жерде зерттеп, бұл жерде де зерттеп көріп жүрсіз. Халықаралық қазіргі еркін демократиялық институттардың құрап жүрген еркін айта алатын адамдар қатарында біздің Қытай елі бізге не себепті осындай бір экспансиясы тасқыны болып келе жатыр деп ойлайсыз? Енді Қытайдың ондай өзінің сыртқа қаратқан саясатының бір бөлігін айналды ғой қазіргі кезде. Ол сыртқа қарай дипломатиялық қарыз беру дипломатиясы арқылы сыртқа қарай өзінің ықпалын кеңейту. Қазіргі таңда бүкіл әлемге қарай, бүкіл әлемге. Ол тек Қазақстан емес, оңтүстік Азия елдеріне, шығыс оңтүстік Азия елдеріне, Африкаға және Еуропа елдеріне қарай өзінің ықпалын кеңейтуде. Оның ішінде мынау Латын Америкасы елдері бар, оны білесіздер. Бұл дүниежүзілік екінші экономикаға айналғаннан кейін Қытайдың осы бүкіл дүниежүзіне өзінің саясатын, өзінің жаңағы экономикалық
баса билеу кокун жүргүзүү амбициясы күчөйтүп ал жасырын эмес. Аны дүйнөсүн бар айтып атыр. Кытайдын өзү де сол багытта жумуш иштеп атыр. Казыр Кытайдын сырткы саясаты мурункудай жанагы 5 принцип айтылышы да болгон. Элдердин ишкисине килиппөө, бейбитке тартуу, теңдик өзара тийимдүүлүк деген сыяктуу 5 принцип бар эле бугай. Осы 5 принциптин казыр чеңберине сыймай калды анын амбициясы. Казыр осы 5 принципти кайта карап атыр деп айтууга болот. Алар казыр башка элдердин ишкисине араласып барабыз. Башка элдердин ишкисине араласуу деген багытта өздөрүнүн жобаларын, өздөрүнүн сондай иш-аракеттерин жүргүзүп жатышат азыр таңда. Энди кишиги Кытай элчилигинин Казакстанда туруп, Казакстандагы азаттык журналистине сондай бир катаң бир түсүн бузуп туруп, бир Кытайда эч кандай казакка кысым түшүп жаткан жок деген сөздү катаң мәлімдеп сосы айтуының жалпы сыры не де ол? Неге осындай бір этиканы, елшілік этиканы бұзып тұрысы? Өлекті оның олай айтуы өз мемлекетіндегі саясаттан туындайды ғой. Ол бүтін дүние жүзіне айтып отыр қазір Шыңжаңда ондай консулагерлер жоқ деп отыр. Оны тар консулагер деп те атамайды, еңбек пен тәрбиелеу саяси үйрену орталықтары деп айтып отыр. Шын мәнінде ол қазіргі кезге дейін олардың түрмеден ешқандай парқы болған емес. Саяси үйрену алған мен ол деген жаңағы миды жуу. Миды жуу деген өзі адамдарға рухани психологиялық соққы беру арқылы оларды өзгерту. Ол бұрыннан келе жатқан жаңағы 20-ші жылдардан 60-шы жылдарда қолданылған сондай тәсіл бұл. Бұл енді жаңа заманауи қалыпта қайтадан жаңғырып қайтадан істетіліп отыр халыққа. Сол жердегі жаңағы түркі мұсылман халықтарына. Бұл енді көп жылдан бері ашылмай келе жатқан Қытайдың қылмысы негізінде ашылды. Енді әбден ашылуға шақ қалған кезде осы наурыздың орта шенінен бастап Қытайда жаппай бұрынғы концлагерлердің 4 метр биік заборларын 2 метрлікке түсірген, есік жоқ жерлерден есік ашқан, терезесі жоқ үйлерден терезе ашып, жаңағы 30-40 адам жататын бөлмелердің ішінде екі жағына 4 кроваттан ортасына бір стол қойып, барлығын 5 күн үйреніп, қайтадан жұма күні кеште үйіне қайтаруды барлығын солай өзгертіпті де. Енді біз бұрынғымызды мойындамаймыз, бұрынғы ешкімізге факт бере алмайды деп алдыменен сондай ақпараттар шықты. Енді іле шала Қытай елшілігі ешқандай нәрсе болмайды, сонда тағы да жалтарып кетті ме? Бұл енді іш пен сырт бірігіп отыр ғой. Ішкі жақта мынандай дайындықтар бар, жаңағы бәрін жуып шайып, бәрін сырт көзге керемет көрсету. Ал енді дипломатиялық тұрғыда шетелдегі елшіліктері, дипломаттары, олар да сол ішке жасап жатқан жаңағы дайындық, халықаралық қауымдастықтан бұны жасыру, сол дайындыққа сәйкес деп айтып жатқан әңгіме. Бұл енді тарихтан бір жасырып келе жатқан осындай саясатын тағы да жасырып қалуды ол дайындалған нәрсе дейсіз ғой. Солай ғой. Сіз қалай қарайсыз Қытайдың осы мына елшілігінің кешегі бір өте бір елшілік этикаға жат түсін бұзып тұрып, мынау деген біздің мемлекет деп бір ойлап тұрған жоқ олар. Тек қана бір Қытайдың провинциясы ретінде көріп тұр ма, түсін бұзып тұрып айтып отыр, елшіліктің сондай істеуі негізінде дұрыс па? Және Зәкең айтқан дұрыс, Қытай соңғы жылдардағы өзінің экономикалық күшін пайдаланып, жұмысқа саясаты мен әлемнің көптеген елдерінде өзінің ықпалын, әсерін күшейтіп жатыр. Ал бұл қазақтарға қарата оны баяғыда ғасырлардан бері істеп келеді, өткен ғасырдан бері. Әрине Қазақстанда Қытайдың ықпалы әсіресе соңғы жылдары, 15 жылда қатты күшейді. Ол кешегі Қытай елшісінің әрекеті Қытайлардың Қазақстанға деген көзқарасының қаншама дөрекі екенін көрсетеді. Оның кешегі журналистерге қаратта бір дипломаттың айтқан сөзі Қазақстанда тұрып, бір жай сұрақ қойған бір қазақ журналистіне былай дікіңдеп, қазақ тілінде дедіңіз, орыс тілінде, сен не деп тұрсың, өзінің қылмысын жасырып, бізде ондай қазақтарға жасап жатқан қылмыс жоқ деп дікіңдеп тұрып айтуы, оның біріншіден дипломатиялық этикаға жатпайды. Ол өзін дипломат емес, қолы астындағы бір облысты басқарып тұрған басқыншыл, басшы ретінде өзін сезініп тұрған ол. Көрдіңіз бе? Ана кеше Азаттық радиосын қараңыздар. Ананың әрекетте сөйлеген сөзі тұрысы
бұл Қазақстанды тәуелсіз бір мемлекет ретінде есеп санап тұрған жоқ. Ол тіпті өзін Қазақстанда президенттен елбасынан жоғары қойып тұр. Ана әрекетімен бір шетелдің адамы басқа бір елде дипломат ретінде қайтып сөйлеп тұр, ондай сөйлей алмайды. Мысалы, қазір біздің президентіміз қанша жыл шетелде дипломат болып жұмыс істеді? Қасым Жомарт Тоқаев. Ол сізге сұрақ қою керек. Сіз Қазақстанның елбасы ретінде шетелдерде көп жылдар дипломат ретінде жұмыс істегенде, мына Қытайдың дипломатының мына істеген ісін сіз мақұлдайсыз ба? Мына дөрекілігіне сіз Қазақстан, тәуелсіз Қазақстанның бастығы ретінде қандай реакция көрсетесіз? Егер мен талап еттім ол кісілерден, қазір елбасы сайлау кезінде бір қазақ ретінде, басқа ағайын туыстар да айтты, сіз осы сұхбат ретінде болса осы сұрақты қойыңыз. Мынандай дипломаттыққа жатпайтын қонақ ретіндегі адам, мына қылығын басқа елдерде болса қандай қарсылар еді, бұған қандай реакция көрсетер еді? Ал сыртқы істер министрлігі мынаның дөрекілігіне дипломаттықтан тыс басқыншыл саясаткердің қылығын көрсетіп тұрған мына дипломатқа қарсы қандай шара қолданады? Басқа елдерде болса бұны нон-грата, ол мемлекетте тұруға болмайтын дипломат ретінде қуып жіберуге келеді. Ал жарайды, біз қуа алмайық. Біздің билік бұған қандай реакция көрсетеді? Сыртқы істер министрлігі қандай реакция көрсетеді? Дәл қазір сайлау кезінде мен сайлауға қатысып отырған ең басты екі кандидат, қазіргі президент Қасым Жомарт Тоқаев пен Әміржан Қосеновқа айтарым, сіздер сайлау кезінде науқан жүріп жатыр. Сіз болашақта президент болғанда осындай тағы дөрекілік жасаса бір елдің елшісі қандай реакция көрсетер едіңіз? Әміржан Қосенов мырза, қазіргі сізге халық қазір үлкен үміт артып отыр. Сіз халықтың үмітін ақтау үшін қазіргі кезде міне көз алдыңызда нақтылы факт тұр. Болашақта осындай жағдай болғанда қандай реакция көрсетесіз? Сол реакцияны қазір мына неге Қытайдың елшісіне көрсетесіз бе? Мен қазір кандидаттар соны талап етемін, ертең айтсын, реакцияларын көрсетсін. Әйтпесе олар халықтың сеніміне ие бола алмайды. Мен кеше қатты намыстандым. Ана несі қатты намыстандым. Бір елші дипломаттықтан тыс өзін басқа бір елді басқарып тұрған басқыншыл басшы ретінде ол елдің тілімен де емес, басқа бір ұлттың тілімен қандай анандай әрекет етуге бара алады? Демек Қытайлар Қазақстанда соншама басынып алған. Соншама басынып алған. Оларға соншама ерік берілген Қазақстанда. Соншама жол ашылған оларға. Өкінішті. Елдің арасында қазір әңгіме қызып жүріп жатыр, әсіресе сайлау кезінде. Мен бүгін жергілікті ағайындарға таксиге отырдым, базарға бардым, анда бардым. Мен сұрамай өз арадағы әңгімеде бірден айтатындар Қытай басып кетті бізді. Қытай басып кетті. Әміржан мырзаға да, Тоқаев мырзаға да сұрарым, сіз кешегі Қытайдың дипломатының дөрекі ана қылығына не айтасыздар? Жауап беріңіздер. Тағы бір мәселе. Кешеден бері шығыс Қазақстанда, Қазақстан облысында Көшім ауданы, Көшім ауданында бір интернетте әңгіме жүріп жатыр. Ал бұл әңгімеге Қазақстан билігі түсініктеме беруі керек. Ағайындар айтып жатыр, Көшім ауданында өткенде де бір әңгіме шықты, 40 мың гектар жер Қытайға сатылып кетті деген. Мысалы, сол Көшім ауданында аудан орталығына барған ағайындар айтады, Зайсанынан не болмаса бері жағынан шекарадан Көшім ауданының территориясына кіргенде қытайша ұқтыру келіп жатыр дейді. Сіз қазір Қытай шекарасынан аттадыңыз, Қытай территориясына кірдіңіз деп, Қазақстан жерінде бір ауданнан екінші ауданға кеткенде сіз Қытай территориясына кірдіңіз деген ұқтыру келіп жатыр дейді. Қазақстан жерінде бұл қандай масқара жағдай? Соған билік жауап берсін, түсініктеме берсін. Мен қысқаша қазіргіше айтарым сол, ана Қытайдың дипломатының дөрекілік басқа мемлекетте болса оны қуып шығады. Қазір бұған қарсы мен халықтан, біздің ағайындардан сұрарым, сіздер де талап қойыңыздар. Қытайдың мына дипломатының дөрекі әрекетіне қазіргі билікке, сосын сайлауға қатысып жатқан кандидаттарға қарата сіздер өз ойларыңызды айтып жауап талап етіңіздер. Жалпылмай. Демек мемлекет ішінен Қытай мемлекет болып алған тәрізді ұсатып, ел әлеуметтік желіде келіп бүкіл елдің наразылығын ұшырып жатыр. Өте қорқынышты. Мемлекет бізге жауап беру керек қой, иә? Өте, билік жауап беру керек. Анау анадай сөйлеуге қандай құқысы бар? Қазақ айтқан, өте қорқынышты мына жағдай. Қазақ елдестірмек, елшіден жауластырмақ, жаушыдан дейді. Біздің елде елші болып отырған Қытай жаңағы дипломатия, дипломатының адам өсі өкілі осы жерде тұрып осындай сөйлеуін
Siz endi qanday qabuldadingiz, ko'rdingiz? Endi shirs xalqlarimda bir mundan maqol bor. Qay elning suvini ichsang, sol elning saltini sila dedi. Bu endi asosiy diplomatiyaga o'ta qatisi bir narsa. Bitgan sababi qay elning bo'lsin, jalpa diplomatiya o'kili kelgan qonoq bo'lsin, kim bo'lsin, o'sha bizning eng adamin bizning zamonimiz sila qotis, xalqimiz sila qotis. Олармен санасуға тиіс. Қалай болғанда да ол шекер аттап келген өзге елдің өкілдері ретінде өзін сол елге мәдениет қырынан көрсетіп көрді, әсіресе елші адам. Ал енді Қытайдың төтенше өкілетті елшісінің кешегі біздің ақпарат құралдарына беріп жатқан жауабындағы жаңағы дөр өкілігі, бұлай дікіндеуі, бір орыс тілінде қаттырақ айғайлап сөйлеуі бұл енді дипломатияға, жалпы халықаралық нормаға, этикаға мүлдем жат нәрсе. Және қазақтарға ол жерде ешқандай болып жатқан жоқ дейді. Иә, оның енді айтып отырған сөзінің мазмұнынан бұрын жаңағы қарым қатынасының өзінде үлкен қателіктер байқалып отыр да. Өйткен себебі ақпарат құралы деген не? Ондағы тілшілер кім? Олар халықтың өкілі. Өйткені халыққа ақпарат тарату үшін өз қызметін істеп жүрген адамдар. Ал оған өзге елдің бір тілшісі өз еліне қатысты сондай өзекті мәселеге сұрақ қоюға жауап алуға толықтай хақысы бар. Ол жауапты ол сыпайы түрде, мәдениет түрде беруге ол міндетті. Ал енді біріншіден ол мүлдем кесіп пішіп осындай өзінің елін жақтаған жауапты эмоциямен береді. Ол енді бұлай қарағанда сол журналистерге бұлай доқ көрсетіп тіпті ұрысып тастауға дайын тұрғандығы бұл өзге елде болса басқа бір елде болатын болса онда елшіні 24 сағаттың ішінде шекарасырап қуып жібереді. Оның тіпті өкімет қажет болса оның тапсырған сенімхатын өзіне қайтарады. Ал сол сенімхатты дипломаты сол сенімхатын қабылдап алған адам біздің мемлекеттің басшысы президент бола ма немесе жаңағы мемлекеттік хатшы болған ба қайсысы кім қабылдап алды енді сол жауапты адам енді негізінен президент қабылдап алған бұл бір күні Қытайдың елшісінің сенімхатын сол мәселесін сенімхатын қайта қайтару мәселесін енді Қасым Жомарт Тоқаев сол Қытай елшілігіне мәселе қып қою керек. Сіз біздің баспасөз өкілдерімен неге дұрыс қатынасасыз, неге дипломатиялық этиканы сақтамадыңыз? Беріп тұрған ол ақпаратыңыздың қате екендігі бөлек әңгіме, бірақ қарым қатынастағы мына мәдениетсіздік дөрекілік бұл қоғамда үлкен наразылық туғызып жатыр. Халық сол екі елдің арасындағы бұл қарым қатынасқа бұл жайсыздық туғызып жатыр. Қоғам бұған өте наразы. Осындай жағдайды сіз қалыптастырдыңыз. Осыған байланысты енді түсініктеме береміз, одан кейін халықтан кешірім сұраңыз деген мәселені мемлекет тарапынан бұл қатаң түрде қойылуға тиіс. Қазір өзі бізде дипломатияда жалпы мемлекеттік қызметте көптеген біздің жақтың бір осалдық дүниелері көрсетіліп жатады. Өйткені бізге келген елшілерге мемлекеттік тіл білу міндеттелмейді, негізі міндеттелуге тиіс. Өйткені себебі Американың елшілері ғана тек қана қазақша сөйлейтін солар ғана. Олар енді үлкен мәдениетті болғандықтан бұл елдің тілі мемлекеттік тіл, сондықтан біз қазақша сөйлеуге тиіспіз дегенді түсінген, өзге елшілерден содан үлгі алуға тиіс. Тек қана сол қандай бір ел бізге өзінің елшісін жібергенде орыс тілін білетін емес, керісінше қазақ тілін білетін елшілерін жіберетін, сондай атешелерін жіберетін тым құрғанда. Сонымен сол мемлекеттік тілде сол халықпен, қоғаммен және мемлекет өкілдерімен қатынас жасайтын осындай заңдық норманы біздің парламент алдағы уақытта дипломатиялық қарым қатынаста енгізу керек деп ойлаймын. Өйткені себебі біз өзіміздің тілімізді алдымен сөйтіп шетелдіктерге мойындатпасақ ол жаңағы жаман үйдің қонағы билейді деп қазақ айтады ғой. Сол сияқты қонағына билетіп қоятын ондай жаман үйдің қатарында болмауымыз керек. Өйткені біз өзіміздің мемлекетімізді сыйлау үшін, өзіміздің елімізді, халқымызды қастерлеу үшін
жалпы шетелдің қай дипломатына болса да, біз мемлекеттік тілді міндеттеуіміз қажет сияқты. Мен бір нәрсе айта кетейін, және жерде қараңыз, бұл ана дөрекілігінің сыртында, мысалы қазір арғы бетте Шығыс Түркістанда миллиондаған қандас бауырлардың, мұсылман бауырлардың, оның ішінде өзіміздің 3 миллионнан артық қазақтың Қытайдың жауыздық саясатына тап болып жатқаны, түрмелерде тоғытылып жабылып жатқаны 100 мыңдап, оны біз айтып отырғанымыз жоқ, Біріккен Ұлттар Ұйымы айтып отыр, Еуропа парламенті айтып отыр, халықаралық адам құқықтарын зерттеуші, қорғаушы адамдар айтып отыр, тіпті шеттегі демократиялық Қытайлардың ұйымдарының өздері айтып отыр. Осындай міне, оған біздің қазақтардан ең көп дәлелдер біздің ағайындардан келіп жатыр. Түрмеде кіріп шыққаны бар, екіге бөлініп мына жақта зар қақсап жүрген, екі бөлініп қалған отбасылары бар, түрмеде жұмыс істеп қашып келіп, амалсыздан сайрауыл сауытпай сияқты өзі сотып алған сайрауыл бар. Аштан мынау 100 емес, 1000% дәлелдер бар қолда. Оны анау көрмей, барлығын жоққа шығарып айтады ғой, өтірік. Біз қазақтарды аштан ашып өтірік айтқандықпен кінәлап отыр. Оның өзі жала жауып отыр. Өтірік. Сол бір сөзіне бола оны елден қуып шығуға болады. Иә. Айтқандай. Қазақты сен өтірікші деп кінәлап отырсың. Сен дипломатсың. Бұл сөзді қайтып айтасың. Ана көріп тұрған сөзді өтірік айтып тұрсыңдар дейді. Бұл жалпы осы мәселеге көңіл бөліп жүрген бүкіл қандастарды өтірік айтқандықпен кінәлап отыр. Бұл есте болу керек. Біз енді біраз ойласам мына мәселеде ол біздің мемлекеттілік тілін мойындамаған, мемлекеттің тілін мойындамаған, бөгде мемлекеттің тілінде анандай эмоциямен сөйлеген елшіні біз тез арада кетсін деген біз қалғаттан біз хат жазсақ. Жарайды. Сол үкіметке соны апарып тапсырса. Талап етеміз. Талап бізге жауап бере ме осы? Жауап беріп орындауға мәжбүр болуы мүмкін. Әрине, мәжбүр. Міндетті түрде. Міндетті енді қазір енді құқықтық мемлекет құрамыз деп жатырмыз, заңдық мемлекет құрамыз деп жатырмыз. Осы заң бойынша мысалы мен хат жазсам, мен хат жазып мынау біздің мемлекеттілігімізді, тілімізді мойындамады. Ұлттық салтына, ұлттық мәдениетімізді мойындау ол ештеңе жоқ. Енді ол төрекөлікпен ол жерде айғайлап Азаттық радиосының журналистері бар, ішінде бірнеше журналистерге айғайлап сондай эмоциямен сөйлегені үшін біз хат жазсақ. Әрбір ұлттық ар намысы бар қазақ 7-сінен 70-сіне дейін ана елшіге, елшіне шағымдап билікке хат жазу керек. Билік біздің өкіліміз, ол көптен түскен жоқ. Қазақ ұлтының ұлттық ар намысын сақтайтын тәуелсіз Қазақстанның басшылығы жалпы қазақтың ар намысын ұлттық мақсат мүддесін қорғайтын билік. Сол билік қазақтардың атынан анаған реакция қою керек. Қазір халық оянды, халық оянды. Мейлі бүгін ертеңгі президент сайлауындағы жаңағы президент үміткер өкілдердің тура осы мәселе жөнінде халыққа бір мәлімдеме жариялау керек. Бұл табиғи және де нәрсе. Сол біз енді алда бір 30-ші сағат па, бір 20-ші сағат па сол келсін деген біз үндеу қойсақ. Ол анада мынандай болсақ. Бұл жерде жалғыз журналистке берген жауап емес ол. Бұл жерде мемлекеттік үкіметтік ұйымға барып, аккредитациядан өткен, сол жерде тіркелген 400-ге таяу қазақ ақпарат құралдарының өкілдері. Сондағы журналистердің толық бір сол Астанадағы әртүрлі баспасөз өкілдерінің сөзіңде тобы тұр. Бір енді 30 шақты, 20 шақты сондай журналист болған шығар сөзіңде жалғыз Азаттық радиосының тілшісі ғана емес. Сол журналистердің бәрінің ортақ қойып отырған сұрағына жаңағы бүкіл ақпарат құралдарының алдында сөйтіп тұрса қоя беріп, ашуланып өзі бір жаңағы қол астындағы қызметкерлерге зіркілдеген құсап сондай дүркіннен таныту ондай елшіні негізі қайтып осы елге енгізбейтін деп шара қолдануға да болатындай жағдай жоқ.